Тағы да керемет результат. Апам міне, қызыл жанып қапты деп жүгіріп келіп, активация жасап кетіп жатыр. Молодец! Сіз сияқты болса барлық партнерлар. Сізде қандай результат, қай уақыттан бастап ішіп жатсыз? Осы міне, екінші ай болып жатыр мен ішкеніме. Мына бір аяғым ауыратын 7 жылдан бері қақсап, осы неше укол алып жатырмын, қанша дәрі ішіп жатырмын, бір тиын результатын Не көрген жоқпын. іштіңіз? Енді анау чудо чай іштім, жаңағы не, сердечный іштім. Содан мінекей, аяғым жақсы, кәдімгідей жүріп жатырмын. Бір шамалы жер жаяу жүре алмайтынмын, қақсап. Күшті, керемет. Енді Аллаға шүкір. Енді профессор негізі жеті өнімді бір адамға арнап шығарған. Бөліп жармай ішсеңіз, Енді соны мынау тез қыздай боласыз. Тез тез алайын деп, осы қайта қайта жүгіріп жүгіріп келіп жатырмын. Кеше мынау Жоқ, менде видеосы бар да, Бекқұлова Есентаевнаның. Бүгін мынаны, ертең ананы ішпей, бөлмей жармай 49-ға алыңызшы пенсияңызға. Сөйтіңіз де, прям керемет Құда бетіңізге қаласа. морщин кетеді. Екі өнім өзіне қандай результат сізде, күшті. Иә, екеудің.